Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жақсы мен жаманды зерттеймін. Дыбысы. Бүгінгі сабақта сендер әрпі бар сөздерді сауатты жазасыңдар. Мәтіннің тақырыбы мен берілген суреттер бойынша мәтіннің мазмұнын болжайсыңдар. Ендеше бейне материалға назар аударыңдар. Бұл расменақ тәуелсіз Қазақстанның тарихындағы есте қаларлықтай айрықша оқиға. Небәрі бірнеше жылдың ішінде қаланың бос жатқан шетінде ультра заманауи мөлтек аудан бой түзеді. Көрме кешенінің құрылысын бүкіл еліміз қадағалап отырды. Тіпті өз еліміз ғана емес, Экспо 2017-нің дайындығы қалай жүріп жатқанына күллі әлем қызығушылық танытты. Өршіл мақсатты іске асырып, бүкіл әлемге болашақтың қаласын көрсету оңай шаруа емес. Алайда қазір Қазақстан өз ойын іске асырды деп нық сеніммен үлкен мақтанышпен айтуға болады. Болашақ энергиясының іздеу анау айтқандай оңай шаруа болмай шықты, бірақ өзі жауабын тез арада табуды қажет етеді. Экспо 2017-нің қатысушылары ақылды үйлерде тұрып, экологиялық таза көлікпен жүрудің кинода ғана емес, шынайы өмірде де іске асатын уақыты жақын екенін дәлелдеді. Астанада бүкіл әлемдік Экспо 2017 көрмесінің өткені бүгінде тарихқа айналды. Ол әлемге жаңа өнертабыстар, ал ғалымдар мен өнертапқыштарға шабыт пен жаңа идеялар сыйлады. Балалар, бейнематериал не туралы болды? Дұрыс айтасыңдар, 2017 жылы болған Экспо туралы болды. Ендеше, Экспо туралы білу үшін мәтінді мұқият оқиық. Экспо бүкіл әлемдік көрме. Ол ең алғаш Ұлыбританияда өткен. Экспо 2017 көрмесін Нұрсұлтанда өткізу Қазақстанның ірі жетістіктерінің бірі. Бұл ТМД елдерінде өткен алғашқы көрме болады. Көрменің тақырыбы болашақтың энергиясы деп аталды. Онда күн сайын әлемнің көптеген елдерінің әр алуан іс-шаралары өткізілді. Оның бәрі эфирден көрсетілді. Ендеше мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Экспо неліктен бүкіл әлемдік көрме деп аталды? Себебі көрмеде әлемнің көптеген елі өздерінің технологиялық табысын көрсетеді. Экспо 2017 көрмесі қайда өтті? Экспо 2017 көрмесі Нұрсұлтан қаласында өтті. Көрменің тақырыбы қалай аталды? Көрменің тақырыбы болашақтың энергиясы деп аталды. Балалар, мәтінімізге қайта оралайық. Мәтіндегі дыбысы бар сөздерді тауып көріңдерші. Экспо. Экспо. Энергиясы. Эфирден. Балалар, бұл сөздердің мағынасын білесіңдер ме? Экспо бүкіл әлемдік көрме екенін білдік. Ал энергия деген сөз қандай мағынаны білдіреді? Энергия бұл адамзат тіршілігінің дамуына жағдай жасаушы табиғи қайнар көз. Жер бетіндегі басты энергия көзі күн болып саналады. Біз де күн энергиясын қолданамыз. Себебі күнделікті тамаққа қолданатын өсімдіктер күн арқылы өседі. Тіршілікте сүті мен етін пайдаланатын үй жануарлары да өсімдіктермен қоректенеді. Яғни, жер бетіндегі барлық тіршілік иесі күн энергиясын қолданады. Қазіргі таңда көптеген ел жел энергиясын зерттеп, қолданып жүр. Эфир грек сөзінен аударғанда әуе толқыны деген мағынаны білдіреді. Журналистер эфирге шығу арқылы бізді соңғы жаңалықтармен, қызықты ақпараттармен таныстырады. Естеріңе сақтаңдар. Дауысты дыбыс. Ол басқа тілден енген сөздерде кездеседі. Мысалы, эфир, эскалатор, экипаж. Балалар, берілген сөздердегі және дыбыстарының айтылуын салыстырайық. Сөздерді менен кейін қайталаңдар. Эрмитаж, еркіндік, эстрада, есіл, экскаватор, ермек саз, эстафета, екінші. Балалар, екі дыбыстың айырмашылығын байқадыңдар ма? Дыбысының айтылуын естеріне сақтаңдар. Берілген сөйлемдердегі көп нүктенің орнына немесе әріптерінің тиістісін қойыңдар. Көшеде электр шамы жарқырайды. Ұшақ экипажсыз орнынан қозғалмайды. Балалар ермек сазбен жұмыс жасады. Бағлан эстафетада екінші болып келді. Сендердің жауаптарың да дәл осындай болғанына сенемін. Берілген сөздерді менен кейін қайталаңдар. Бұл сөздердің айтылуы мен жазылуын естеріңе сақтаңдар. Электр, эстрада, аэрофлот, эмблема, экскаватор, аэроплан, эстафета, элеватор, эскалатор. Балалар, мұндағы электр сөзіне дыбыстық талдау жасайық. Электр 6 әріп 6 дыбыстан тұрады. Мұндағы дауысты дыбыс. Л үнді дауыссыз дыбыс. Жіңішке дауысты дыбыс. К қатаң дауыссыз дыбыс. Т қатаң дауыссыз дыбыс. Р үнді дауыссыз дыбыс. Жарайсыңдар балалар. Енді берілген жұмбақты шешіп көріңдер. Диқан шының еңбегін қысы жазы ақтайды. Астықты тазалап, қай жерде сақтайды? Дұрыс жауабы элеватор. Жылжымалы баспалдақ, сатыларын бассаңнақ, не жоғары, не төмен, сырғи мұнда жетеммен, көзді жұмып ашқаншақ. Жұмбақтың шешуі не? Жұмбақтың шешуі эскалатор. Эскалатор сауда орындарында кездеседі. Эстафетадан жеңіп келген қатысушыларды құттықтайық. Ол үшін шарларда жазылған сөздерді рет-ретімен орналастырайық. Шын жүректен құттықтаймыз, жеңістерімен жарысқа қатысушыларды. Қане, өз орындарына қойып көріңдер. Қойдыңдар ма? Жауаптарыңды тексеріп көріңдер. Жарысқа қатысушыларды жеңістерімен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі сабақта сендер әрпі бар сөздерді сауатты жаздыңдар. Мәтіннің тақырыбы мен берілген суреттер бойынша мәтіннің мазмұнын болжадыңдар. Жарайсыңдар балалар. Бүгінгі сабақ сендерге түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме оқушылар, суреттердегі бейне арқылы мақал құрастырып, бүгінгі сабағымыздың тақырыбына болжау жасап көрейік. Ойланайық. Дұрыс айтасыңдар балалар. Ағаш тамырымен мықты, адам досымен мықты. Ендеше сабағымыздың тақырыбы адам досымен мықты. Бүгінгі сабақта этика ұғымы мен әдептілік туралы білетін боласыңдар. Адамдар арасындағы достықтың маңыздылығын үйренесіңдер. Балалар, достық дегеніміз не? Қалай ойлайсыңдар? Достық дегеніміз адамдардың бір-біріне адал болып, сенімділікке, ортақ мүддеге құрылған жақын қарым-қатынасы. Мүдде деген сөздің өзі есімізге сақтап алайық. Алға қойған мақсат, тілек, арман. Балалар, дос дегеніміз кім? Мұқият ойланайықшы. Дос дегеніміз сыр бөлісетін, сендерді өте жақсы түсінетін, көмекке әрдайым дайын, адал, сенімді адам. Ендеше бейне материалдағы диалогқа назар аударайық. Арман, тек бір аулада ғана тұратын балалар достасады ғой? Әрине, сыныптастар да бір-бірімен дос болады. Олар бірге оқиды. Уақытты көңілді, әрі пайдалы және қызықты етіп өткізеді. Достықты сақтау үшін бізге адамгершіліктің алтын ережелері көмектеседі. Ол өзіңе өзгелердің қандай қарым-қатынаста болғанын қаласаң, өзіңге өзгелерге сондай құрметпен қара дегенді білдіреді. Балалар, суретте қандай әдептілік үлгілері бейнеленген? Сендер достарыңмен бірге сабаққа дайындалған кезде, достарыңның арасында жүрген кезде әдептілік ережелерін сақтағандарың дұрыс. Тәртіп адамның бойындағы тәрбиенің үлгісі. Сабаққа кешікпей келесіңдер, мұғалімге орындарыңнан тұрып амандасасыңдар. Мұның барлығы әдептілік ережелері. Балалар, этика мінез құлықтың ережелері мен қағидалары. Сендерге достарыңның арасында өздеріңді әдепті ұстай білуге этиканың қандай ережелері көмектеседі? Ойланайық. Ендеше этика ережелерін бірге жазып көрейік. Ең алдымен достарыңа ізет көрсете білу керек. Қиын кезде демеу болу, достарыңды ренжітпеуге тырысу, сыншы дос бола білу қажет. Жарайсыңдар балалар. Сендер кейде бір-біріңе не үшін ренжейсіңдер? Адамның бойында жағымды немесе жағымсыз мінез құлықтары болады. Жағымды мінез құлықтарына кішіпейілділік, мейірімділік, құрмет көрсете білу жатады. Ал жағымсыз мінез құлықтарына сабырсыздық, ашу, қызғаныш жатады. Мұндай жағымсыз қасиеттерге бой алдырған оқушылар өз достарын жоғалтады. Балалар, достық туралы хикаяны мұқият тамашалайық. Екі дос бір егістікте жұмыс істейтін. Бірі үйленген, отбасы бар, екіншісі бойдақ. Күн батқанға дейін жұмыс істеп, достар тапқан өнімді тепе-тең етіп, екіге бөліп алатын. Бойдақ жігіт түскен пайданы тепе-тең етіп бөлгеніміз дұрыс болмады. Мен жалғыз тұрамын, сондықтан да көп шығыным да жоқ, деп ойлайды. Осындай оймен бір қап бидайды жасырын түрде досының қорасына апарып тұрады. Досы да ішінен түскен өнім мен пайданы бірдей бөлгеніміз дұрыс емес. Менің отбасым бар, қартайғанда олар маған қарайды. Досымның болса ешкімі жоқ. Қартайған кезде оған қарайтын адам болмайды, дейді. Осылайша ол да түн жамылып досының қорасына бір қап бидай апаратын болды. Осыған қарамастан екі қорадағы қаптар саны неліктен еш азаймағанын екі дос та түсінбей жүреді. Тағы бірде екеуі бір-бірінің қорасына қап апара жатқанда жолда кездесіп қалады. Сонда ғана олар болған жайды түсінеді. Қаптарын жерге қоя салып, екі дос бір-біріне деген адал ниетті екенін біліп, көздеріне жас алады. Балалар, хикая сендерге ұнады ма? Екі достың арасындағы достықты нағыз достыққа жатқызуға бола ма? Қалай ойлайсыңдар? Әйтімбетбей өз сөзінде достықтың екі түрін атап өткен. Бірі адал достық, бірі амал достық. Енді оны қалай ажыратамыз дегендерге, адал достық өмірлік нұсқа болады, амал достықтың өрісі қысқа болады деген екен. Балалар, ендеше өзіңді тексер жұмысын бірге орындайық. Бір дұрыс жауапты таңдаңдар. Достық бұл қандай қасиеттерге негізделген жақын қарым-қатынас. Мұқият ойланайық. Достық бұл өз ара сенімділікке негізделген жақын қарым-қатынас. Келесі тапсырма бірнеше дұрыс жауапты таңдауды талап етеді. Ақ пейілді достық қарым-қатынас бейнеленген суреттерді көрсетіңдер. Дұрыс айтасыңдар, жарайсыңдар балалар. Мақалдардың жалғасын тауып белгілеңдер. Жарайсыңдар, жаман жолдастан жақсы дұшпан артық. Жолдасы көптің, ол жасы көп. Жолға шықсаң, жолдасыңның жүгі болма, жұбы бол. Мінез құлықтың ережесі мен қағидасы бұл әдеп. Жарайсыңдар балалар, сөйлемдерді аяқтаңдар. Әрбір адамға дос керек, өйткені дұрыс айтасыңдар, доссыз өмір бос. Дос адамдардың тірегі, қамқоршысы. Сыйластық бар жерде достық бар. Дұрыс айтасыңдар, адамдар бір-бірімен сыйласып жүреді. Балалар, бүгінгі сабағымызды Абай Құнанбайұлының өлең шумақтарымен аяқтағым келеді. Жүрегі жұмсақ білген құл шын дос таппай тыншымас. Пайда, мақтан, бәрі тол, доссыз ауыз тұшымас. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, этика ұғымы мен әдептілік қағидалары туралы біліп, адамдар арасындағы достықтың маңыздылығын үйрендіңдер. Ендеше балалар, аяқталмаған сөйлем әдісімен өз-өздеріңе баға беріп көріңдер. Ол үшін бүгінгі сабақта білген, қызықты болған және өмірде қолданатын ақпараттарыңды дәптерлеріңе жазып алыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме? Сабағымыздың тақырыбы мәтінді форматтау. Бүгінгі сабақта WordPad мәтіндік редакторында мәтінді ерекшелеуді үйренесің. Алмасу буфері ұғымымен танысасың. Ойланып көрейікші, мәтінді қалай пішіндеуге болады? Мәтін бөліктерін ерекшелеу әдістері қандай? Алмасу буфері дегеніміз не және оның қызметі қандай? Бүгін біз сендермен осы сұрақтарға жауап береміз. Мәтін бөліктері дегеніміз не? Мәтін бөліктеріне сөздер, жолдар және абзац жатады. Біз сөздер мен жолдарды білеміз. Ал абзац дегеніміз не? Абзац дегеніміз Enter пернесін басу арқылы аяқталатын мәтіннің бөлігі. Ол тұтас мәтіннің ішіндегі белгілі бір тиянақты ойды анықтайды. Көріп отырмыз, сөздерге жекелей сөздер жатады. Отан, Қазақстан, ана, әке деген сияқты. Жолдар және абзац. Мәтінді қалай ерекшелеуге болады? Мәтін бөліктерін ерекшелеу әдістерін қарастырайық. Бірінші, егер сөзді ерекшелеу керек болатын болса, оны ерекшелеу үшін керекті сөзге меңзерді апарып, тінтуірдің сол жақ батырмасын екі рет шерту жеткілікті. Жолды ерекшелеу үшін тінтуірдің нұсқағышын, яғни меңзерді сол жолдың алдына апарып қойып, тінтуірді екі рет шертеміз. Мәтін бөлігін ерекшелеу үшін, мәтін бөлігі мұнда абзац туралы айтылып тұр. Мәтін бөлігін ерекшелеу үшін меңзерді сол бөліктің басына апарамыз, одан кейін тінтуірдің сол жақ батырмасын үш рет шертеміз. Енді мәтін бөлігін ерекшелеу әдістеріне назар аударайық. Сонымен балалар, қазір біз мәтін бөліктерін ерекшелеу және мәтін бөліктерін ерекшелеу үшін жылдам ауыстыру пернелерін қолдануды үйренеміз. Мәтін бөліктеріне сөз немесе сөйлем, бір сөйлем мысалға алып қарастыруға болады. Одан кейін белгілі бір абзац жатады. Енді осы үш бөлікті біз ерекшелеп көрсетейік. Бірінші, мен отан деген сөзді алайын. Отан деген сөзді ерекшелеу үшін біз тінтуірдің сол жақ батырмасын басып тұрып, оны жылжытамыз. Сонда ол сөз ерекшеленеді. Немесе ол сөздің алдына меңзерді апарып, екі рет тінтуірдің сол жақ батырмасын шертеміз. Келесі, сөйлемді ерекшелеп көрейік. Сөйлемде де дәл солай. Тінтуірдің сол жақ батырмасын басу арқылы жылжытамыз. Немесе сөйлемнің алдына екі рет меңзерді апару арқылы тінтуірдің сол жақ батырмасын шертеміз. Сонда тұтас сөйлем немесе сөз ерекшеленеді. Келесі, абзацты ерекшелеу үшін, яғни мәтін бөлігінің үлкен бөлігін ерекшелеу үшін дәл сол бөліктің алдына, яғни сөздің алдына меңзерді апарамызда тінтуірдің сол жақ батырмасын үш рет шертеміз. Үш рет шерткенде біз мәтін бөлігін тұтастай қамтитын боламыз. Келесі, дәл осы мәтінді ерекшелеу үшін жылдам ауыстыру пернелерін қолданамыз. Жылдам ауыстыру пернелері. Бірінші, мәтінді тұтас ерекшелеу үшін Ctrl және A батырмаларының үйлесімін пайдаланамыз. Ctrl-ды басып тұрып, A батырмасын басатын болсақ, мәтін тұтас ерекшеленеді. Мәтіннің бөліктерін ерекшелеу үшін біз курсорды басқару пернелерін қолданамыз. Курсорды басқару пернелері пернетақтаның төменгі жағында оң жаққа қарай орналасқан. Бұл жоғары, төмен, оңға, солға нұсқағыштары бар пернелер. Мәселен, отан деген сөзден бастап, мен мәтіннің соңына дейін ерекшелеген келсе, Shift батырмасын басып тұрып, төмен курсорды басқару пернесін басамын. Әр басқан сайын бір қатар, бір жол ерекшеленіп отыр. Немесе, керісінше қайтару үшін Shift жоғары батырмасын басамын. Егер мен мәтіннің соңына меңзерді қойсам, Shift жоғарыны басқан кезде ол қайтпайды, керісінше ерекшелейді. Тек бір сөзді немесе бірнеше қарытты ерекшелеу керек болса, Shift пернесін басып тұрып, оңға немесе солға батырмаларын пайдаланамыз. Shift солға. Ерекшеленген мәтін не үшін қажет? Мәтін бөліктерін ерекшелеу, оларды көшіру, қою және қиып алу үшін қажет. Бұл амалдарды орындау мәтін бөліктерін немесе тұтас мәтінді жылдам көбейтуге, көшірмесін алуға және басып шығаруға, бір жұмысты қайталамауға мүмкіндік береді. Ерекшеленген мәтінді қалай көшіруге, қоюға немесе қиып алуға болады? Ерекшеленген мәтінді көшіру үшін керекті мәтінді ерекшелеп алып, жолақтағы көшіру батырмасын басамыз. Немесе, ерекшеленген мәтіннің жанама мәзірден көшіру командасын басу арқылы көшіруге болады. Көшірілген мәтінді қою үшін қою батырмасын басу қажет. Бұл жанама мәзірінде орналасқан. Немесе, жолақтағы қою командасында орындауға болады. Мәтінді қиып алу үшін жолақтағы, яғни мәзір жолағындағы қиып алу батырмасын басамыз және Жанама мәзірден Қиыбалу командасын орындаймыз. Енді балалар, біз жылдам ауыстыру пернелері арқылы алмасу буферінің қызметін қолданатын боламыз. Бірінші, мәтін бөлігін немесе сөздерді көшіру, кірістіру, яғни қою, және мәтін бөлігін қиып алуды қарастырайық. Мәтін бөлігін көшіру үшін берілген сөзді немесе сөйлемді ерекшелеп, мәзір жолағынан көшіру батырмасын басамыз, немесе тінтуірдің оң жақ батырмасын басып, шыққан жанама мәзірден көшіру командасын орындаймыз. Енді осыны жасап көрейік. Менің отаным Қазақстан деген сөйлемді ерекшеледім, мәзір жолағынан көшіру батырмасын бастым. Бұл сөйлем көшіру батырмасы арқылы көшірілді және алмасу буферінде орналасты. Енді алмасу буферінде орналасқан дәл осы сөйлемді мәтіннің соңына қояйын. Ол үшін қою батырмасын басамыз. Бұл мәзір жолағында орналасқан. Келесі, енді дәл осы сөйлемді мен қиып аламын. Ол үшін мәзір жолағындағы қиып алу батырмасын басамыз, немесе жанама мәзірден, яғни тінтуірдің оң жақ батырмасын басу арқылы шығатын жанама мәзірден қиып алу батырмасын орындауымыз керек. Мен алмасу буферіне өтті, қиып алынған мәтін экран бетінен жойылады. Алмасу буферіндегі орналасқан сөйлемді ақпаратты мәтін енгізу үшін қайтадан қою батырмасын басамын. Балалар, көшіру мен қиып алу батырмаларының қызметі әртүрлі. Егер біз ақпаратты, мәтін бөлігін, мәтінді қиып алатын болсақ, ол мәтіннің жұмыс аймағынан жойылып, алмасу буферіне орналасады. Ал егер көшіріп алатын болсақ, ол жұмыс аймағында да қалады және жұмыс аймағына қою кезінде екінші дубликаты орналасады. Алмасу буфері дегеніміз не? Аталған командаларды орындау барысында бізге қажетті мәтін немесе сурет жойылып кетпей, алмасу буферінде орналасады. Ақпарат жаңа нысандарды көшіргенге дейін сақтайды. Яғни, келесі бір нысанды қоюға дейін біз көшірмелеу, қиып алу жұмыстарын атқарғанға дейін алмасу буферінде алдыңғы көшірген, қиып алынған нысандар, ақпараттар сақталады. Екінші жағдайда компьютер өшкенге дейін де алмасу буфері өз жұмысын тоқтатпайды. Алмасу буфері Windows нысандарын уақытша сақтауға арналған жедел жадының арнайы аймағы. Сабағымызды қорытындылай келе, бекіту сұрақтарына жауап берейік. Windows нысандарын уақытша сақтауға болатын компьютер жедел жадысының арнайы аймағы қалай аталады? Мәтінді қою, алмасу буфері, мәтіннің көшірмесі. Дұрыс жауабы алмасу буфері. Келесі сұрақ. Ерекшеленген мәтінді көшіру командасы қандай? Қажетті мәтінді ерекшелеп, көшіру батырмасын басу. Қажетті мәтінді ерекшелеп, қою батырмасын басу. Қажетті мәтінді ерекшелеп, қиып алу батырмасын басу. Дұрыс жауабы қажетті мәтінді ерекшелеп, көшіру батырмасын басу. Сонымен балалар, біз бүгін сендермен WordPad мәтіндік редакторында мәтіндерді форматтау, оның ішінде әрбір мәтінді форматтау батырмаларының қызметін, сондай-ақ ол қызметті атқаратын жылдам ауыстыру пернелерін үйрендік. Сау болыңдар!